Армысыздар, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Жазғы каникулын өңірлерді аралаудан бастаған депутаттар ауылдардың тыныс тіршілігімен танысып жатыр. Ақтөбеде үлескерлер тағы да шу шығарды. Қасталов ауданының жаңа жол ауылдық округінде 187 тонна жиналған шөп жанып кеткен. Астана 25 жасқа толып жатыр. Сәл тарихқа үңілсек, Астананы Ақмолаға ауыстыру туралы шешім 1994 жылы 6 шілдеде қабылданды. Бас қаламыз ресми түрде 1997 жылы 10 желтоқсанда көшірілді. Ал осыдан 25 жыл бұрын 6 мамырда Ақмола атауы Астана болып өзгертілді. Ел астанасы мәртебесіне ие болған сәттен бері қазақ қаланың экономикалық әлеуеті 100 еседен артты. Президент Қасым Жомарт Тоқаев, елорданың жылнамасы тәуелсіз Қазақстанның шежіресімен тығыз астасып жатыр деді. Бұл орайда ел астанасын сарыарқа төсіне ауыстыру туралы экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екені айтылды. Бұл жайында мемлекет басшысы елорданың 25 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған Астананың бауырлас қалалары форумында айтты. Қазір қала экономикасы елдегі жалпы ішкі өнімнің 10%-дан астамын құрап отырған жай бар. Аталмыш жиынға Астана қаласының әкімі Жеңіс Қасымбекпен бірге Рабат, Нусантара, Бішкек, Белград қалаларының мэрлері, Пенза облысының губернаторы да қатысып сөз алды. Осыдан 25 жыл бұрын елорданы Алатаудың баурайынан сарыарқаның төсіне көшіру туралы тарихи шешім қабылданды. Бас қаламыз ресми түрде 1997 жылы 10 желтоқсанда көшірілді. Ал ширек ғасыр бұрын 6 мамырда Ақмола атауы Астана болып өзгерді. Бұл экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың шешімімен қабылданған тарихи сәт еді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 90 жылдарда тоқырау кезінде Алматыдан елорданы көшіру оңай болмаған сөзге тиек етті. Бұл орайда экс-президенттің еңбегін жоққа шығара алмаймыз. Тоқаев ақта ақ қараны қара деп айту керек деді. Шын мәнінде Астананы көшіру геосаяси тұрғыдан өте дұрыс қадам болды. Бұл халқымыздың болашақ тағдырын айқындаған аса маңызды және дер кезінде қабылданған тарихи шешім. Тұңғыш президенттің осы бастамасы жаңа ұлттық идеяға айналды. Бұл шешім еліміздің халқымыздың ұлттық мүддесіне сай келгеніне ешқандай күмән жоқ. Сондықтан бәріміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бұл саладағы еңбегіне лайықты, әділетті баға беруіміз керек. Әділетті Қазақстанда ақты ақ, қараны қара деу қажет. Осы уақытта Есіл өзенінің екі жағын ала дамып жатқан елорда әбден көркейген, бұрынғы Ақмоланың бейнесін елестету де мүмкін болмай қалды. Астананы әкімшілік қала деп те айтып жатады. Сонымен қатар өнер мен спорт, ғылым да қатар дамуда. Астана болғалы құрылысы да тоқтаусыз жүріп жатқан елорданың бейнесі жылдап емес, айлап өзгеріп жатыр. Астана аймақтағы ірі қаржы орталығы, әлемнің 75 елінің 2000-нан астам компаниясы бизнесін жүргізу үшін Астана халықаралық қаржы орталығын таңдады. Бүгінде қаржы орталығы елімізге 8 миллиард доллар инвестиция тартады, дейді Тоқаев. Сондай-ақ президент болашағы зор қаланы жасыл қалаға айналдыруға басымдық жасауды айтты. Дегенмен мегаполис қаланың көрінісін бұзып тұрған аудандарда жоқ емес. Әсіресе Астананың оң жағалауындағы қала шетіндегі аудандардың тұрғындары мүлдем басқа ғаламда өмір сүріп жатқандай. Нам предстоит планомерно устранять диспропорции в развитии городских районов. Ситуация, когда на центральных улицах наводят лоск, а на окраинах разрастаются трущобы, несовместима с идеей справедливого общества. Для гармоничного и сбалансированного мегаполиса крайне важна эффективно действующая транспортная система. Я президент айтқандай, Астананың дамымай жатқан аудандарды бар. Мысалы, бұрынғы орталық базар аумағында үнді кварталы деген ұғым пайда болған. Ондағы тұрғындардың тұрмыс тіршілігі елорданың сол жағалауымен мүлдем үйлеспейді. Бұл ауданда көшедегі колонкадан су тасып, пеш жағып отырғандар да бар. 25 жылда бас қаланың аумағы 3 есе ұлғайып, халқының саны 4 есеге өсті. Сарапшылардың болжамы бойынша елорда тұрғындарының саны 2030 жылға қарай 2 миллионға жетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Жазғы каникулын өңірлерді аралаудан бастаған депутаттар ауылдардың тыныс-тіршілігімен танысып жатыр. Мәжіліс депутаты Қарағатты әбден ат басын тіреген елмекен Қарағанды облысы Нұра ауданына қарасты Құлан өтпес ауылы болды. Депутаттың жолсыз ауылға баруына тұрғындардың арыз шағымы себеп болды. Құлан өтпес ауылының тұрғындары бұған дейін ауылға сапалы ауыз су тартуға бөлінген бюджет қаражаты игерілмей жатыр деп ашуланған болатын. Қарағанды облысы Нұра ауданына қарасты Құлан өтпес, Нығман және Ақтөбек ауылдарының тұрғындары жол жоқ, ұялы байланыс қолжетімсіз, сапалы ауыз суға зәруміз деп шағымданып келе жатқанына біраз болды. Аудан орталығының 220 шақырымы облыстан 525 шақырым шалғай жатқан бұл ауылдарда 355 адам тұрады. Өкінішке орай, бұл үкіметтің ауыл ел бесігі бағдарламасының дұрыс жұмыс істемей жатқанын көрсетеді. Құлан өтпес ауылында проблема тек ауыз су ғана емес, жол сапасы да сын көтермейді. Сондай-ақ цифрлы Қазақстанның берекесі бұл ауылдарға жетпеген, яғни ұялы байланыс интернет жоқтың қасы. Ауылдықтар малын жаятын жайылым жерге қол жеткізе алмай отыр. Екі ауылдың ортасын алады жерді. Ол болмайды. Екі ауылдың арасы айнала 12 шақырым жер. 12 шақырым жерді олар алып алады. А біз екі жақтың ауылы мал жайылмаймыз. Ал енді мынау интернетті көп айтады. Интернет. Ауылдың кісілері, иә. Халқының саны аз деп айтады. Орнатайын десе. Сол мәселе. Сосын мына көрші ауылдарға жол қатынасы нашарлау. Ақтөбек, Нығман деген жерлерге. 5 шақырым трассамен барғанда Билайн связь ұстайды. Сосын 3G. Егер де ұстап айтса. Енді Шоркүлдің жаңа передатчиктен тартқанша, мына Ақмола облысы дұғызып передатчик тартқан. Осы ауылға әкім келіп кетті дейді, областной әкім. Сонда сөйлестіңіздер ма? Ауылға кейін жоқ. Ауылға кейін жоқ. Орталыққа келді, Нұра ауданына. Аудан әкімінің сөзінен түсінгеніміз, бұл ауылға интернет биыл да жетпейтін сияқты. Биыл қаржы бөлінсе биыл болады, болмаса келесі жылға, бірақ біз биыл тікенектімен талтысайдан бастаймыз. Біз жоспар бойынша солай келе жатырмыз. Өйткені сұрақтан басталады өзі, әр жақтан бері қарай келмесек, ол бірдей мың жерге алып келемейді, сондықтан әр жақтан бері қарай келеді. Халық кетіп жатыр дейсіздер, ауылдың адамдарының әл ауқатын көтерейік дейміз. Қалай тұрады халық балалардың оқуына ешқандай жағдай болмаса? Осының бәрін сіздер ойлауларыңыз керек. Келесі жылы деген бұл не деген сұмдық? Келесі жылы ауылдан тұрғындар кетпесін дейміз, ауылдың жағдайын жасайық дейміз. Осындай ғой енді, көрдіңіздер ма, жол болмаса халық қалай қалады? Қалмайды халық. Баланың саны жетпейді дейді, мектептер жабылып жатыр. Иә, ол бізде бар мысалы, баланың саны жетпейді. Баланың саны жетпейді, мектептер жауып тастағандар. Ең оңай нәрсе мектепті жауып тастау. Бала саны жоқ деп. Жапқызбаңыздар, мектептер жұмыс істеу керек. Тәуелсіздік алған жылдардан бері өркениет жетпеген ауылға сапалы ауыз су да тартылмаған. Осыдан 2 жыл бұрын облыс бюджетінен 324 миллион теңге қаржы бөлінген. Әкімдік Life Story Invest жауапкершілігі шектеулі серіктестік мердігерлік ұйымымен Казахстанские технологии компаниясының қосалқы мердігерлік ұйымымен шарт жасасады. Алайда ауыл халқы шу шығармайынша су тарту мәселесі қолға алынбады. Құлан өтпес тұрғындары облыс әкімімен кездесуде бұл мәселені қайта көтеріп, ауылға бірнеше бақ өкілдері барып жария болғаннан кейін ауылға су тарту мәселесі биыл ғана қолға алынған еді. Бірақ тұрғындардың айтуынша мердігерлер тендерге қатысқанда белсенділік танытқанмен су тарту жұмысын баяулатып тастаған. Бұл жерде ана малыш деген кішкентай да келген, ол мына көшенің өзін дәретханын қаза алмайды. Сондықтан тұрып қалды, көрдіңіз бе? Мен айтам, бізде ана ауылда су қаздық қой, 1,5 километрді қазғанда ол кісілер 3 экскаватор әкелген. Көрдіңіз бе? Бұл жерде вот это экскаватор вам не поможет, ребята. Өңірге барған мәжіліс депутаты Қарақат Әбден бұл жағдайды өз көзімен көріп қайтты. Ауылға депутат келе жатыр деген десіп, аудан әкімдігі мердігер компания өкілдері түгел жинала қалғанын аңғардық. Депутаттың айтуынша мердігер ұйым су тарту жұмысын мерзімінен кешіктіріп жатқаны айдан анық. Себебі маусым айынан бері 15 шақырым жердің тек 1 шақырымға жетер жетпес бөлігі ғана қазылған. Ал су тарту жұмысын тек бір түйір техника атқарып жатыр. Мәжілісмен бұл қарқынмен қар түскенге дейін үлгермеуі мүмкін дейді. Ал мердігер компания өкілі болса, қыркүйек айына дейін шаруаны толық тындырып, су тартып үлгереміз деп ақталды. Поэтому ускоряемся, мы хотим закончить в сентябре месяце этого года. В любом случае, мы, неважно сейчас, если мы где-то там отстаем на 2-3 дня условно, да, мы этот темп нагоняем в данный момент, потому что вчера был объем работы больше выполнен, сегодня, дай бог, тоже будет выполнен в большем объеме, поэтому работа идет, не стоит. Асилим Калкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Қарағанды облысы.
Жаңгөзен қаласы Теңге ауылындағы үш баладан бруцеллез ауруы анықталды. Олар ешкі сүтін пайдаланған дейді облыстық санитарлық бақылау департаменті басшысының орынбасары. Айтуынша, бұл сарып ауруы қой ешкі ірі қарадан шығады. 22 маусым күні Жаңгөзен қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасынан департаментке Теңге ауылында балалар арасында бруцеллез ауруы анықталғаны бойынша шұғыл хабарлама келіп түскен. Ауру алғашында 2016 жылы туған жеткіншектен талдау арқылы белгілі болған. Мамандар онымен қарым-қатынаста болған адамдардан анализ алды. Нәтижесінде сол үйде тұратын 2020 және 2022 жылы туған баладан да анықталған. Қазір эпидемиологтар аурудың көзін анықтау үшін жұмыстанып жатыр. Бруцеллез ауруыны зоноз ауру дейміз, яғни малдан адамға жұғатын инфекция болғаннан кейін біз ол жерде аса қауіпті инфекция қатарына кіреді. Сол анализ алып тексерген қорытындысында біздің үйінен тағы да екі баладан тағы да сол анализдерінен оң нәтиже шығады, яғни бруцеллез анықтамасы анықталды. Бір ешкінің сүтін алып ішеді екен, қайдан ішетіні оны нақты айтпай отыр қазір, білмейміз дейді. Сол енді соны анықталмай отыр қазір. Ал бірақ енді бізде ауру науқасты ол диагноз анықтамасы қойылып емдеу жұмыста жүріп жатыр. Былтырда бізде тіркеледі, бірең сараң жағдай тіркеліп тұрады. Бізде енді облысымыз ондай бруцеллез ауруы бойынша қолайсыз облысқа жатпайды. Прокурорлар тарихи маңызы бар нысанды сақтап қалды. Атырау облысындағы жауапты басқарма мамандары Құрманғазы атындағы мәдениет сарайына заңсыз жөндеу жүргізбек болған. Ол үшін мердігерді де анықтап қойған олар ғимараттың маңызы ерекше екенін ескермеген екен. Тіпті 449 миллион теңгеге келісімшарт жасасқан. Тексеріс жүргізген прокурорлар жөндеудің заңсыз екенін мәлімдеді. Тапсырыс бергендер айыппұл арқалады. Енді олар сатып алу конкурсын қайта өткізіп, жұмысқа арнайы лицензиясы бар мердігерді тағайындауға міндетті. Прокуратураның араласуымен құны 449 миллион теңге болатын мемлекеттік сатып алу шартын күшін жою туралы уәкілетті органға талап хат жолданды. Кінәлі тұлғалар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 447 бабына сәйкес әкімшілік жауаптыққа тартылды және айыппұлын төледі. Мемлекеттік мекеме осы мемлекет сатып алу туралы заң талаптарын сақтай отырып арнайы құжаттарын реттеу қажет. Қасталов ауданының жаңа жол ауылдық округінде 187 тонна жиналған шөп жанып кеткен. Өрт тұтанғаны жөніндегі қоңырау 101 байланыс пультіне 4 маусым күні сағат 17:51 шамасында келіп түскен. Шақыру орнына жеткен төтеншеліктер қызыл жалынды таңға жақын ауыздықтаған. Мамандар келтірген мәліметке сүйенсек, өрт Аружан шаруа қожалығының аумағында 450 шаршы метрді құрады. Сондай-ақ 75 шаршы метр аумақтағы шаруашылық құрылыс отқа оранған. Өрт 5 маусым күні 4 сағат 28 минутта оқшауланып, 6 сағат 7 минутта толықтай жойылды. Өрт оқиғасынан зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаментінен 6 қызметкер және 2 бірлік техника. Жаңа жол ауылдық округтің ерікті өртке қарсы құрылымынан 5 адам және 1 бірлік техника жұмылдырылды. Оралда төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері суға батып кете жаздаған 2 баланы өлімнен арашалап қалды. Оқиға 5 шілдеде сағат 18:40 Жылаева кентінде карьер жасанды су қоймасында орын алған. Бір ажалдан аман қалған 2007 жылы туған 2 бала жабдықталмаған жерде шомылмақ болған. Жедел құтқару жасағының күшімен жасөспірімдер құтқарылды. Төтенше жағдайлар департаменті су айдындарындағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау туралы ескертеді. Жабдықталмаған жерлерде шомылуға, мас күйінде суға түсуге, алысқа жүзуге тыйым салынады. Сондай-ақ балаларды қараусыз қалдыруға болмайды. Жылаев кент ауданында карьерде жасанды су қоймасы патрульдеу кезінде төтенше департамент жедел құтқару жасағы күштерімен жабдықталмаған шомылу орнында шомылған 2007 жылғы 2 бала құтқарылды. Орал қаласының төтенше жағдайлар басқармасы су айдындарында жазатайым оқиғаларының алдын алу мақсатында су айдындарында қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттігін еске салады. Жыл басынан бері өңірде 120-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 7 адам қаза тауып, 123 адам жапа шекті. 13 оқиға жаяу жүргіншілердің салғырттығынан болған екен. Орал полиция басқармасының хабарлауынша апаттардың ең көп таралған түрлерінің бірі жаяу жүргіншілерге соқтығысу. Биыл 4 адамды көлік қағып көз жұмды. Кей жағдайларда жол қозғалысы ережелерін жаяу жүргіншілердің өздері бұзады. Азаматтар жолды белгіленбеген жерден кесіп өтеді, тіпті араларында бағдаршамның қызыл түсінен өткендер де бар.
жол көлік оқиғасының санын азайту және жол қозғалысы ережелерін бұзудың алдын алу мақсатында 1-7 шілде аралығында қала аумағында жаяу жүргінші жедел алдын алу іс-шарасы өткізіледі. Жедел алдын алу шарасының негізгі мақсаты жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге жол қозғалысының негізгі ережелерін еске салу. Статистика бойынша жол көлік оқиғалары кезіндегі өлім-жітімнің ең нашар көрсеткіші Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында тіркелген. Жол көлік оқиғаларының негізгі себептері жылдамдықты шамадан тыс арттыру, жаяу жүргіншілерді өткізуде ережені бұзу, жолда басқа көліктерді басып озу және қарсы бағытқа шығып кету. Бүгінде облыстық полиция департаменті жол көлік оқиғаларының алдын алу үшін тиісті шаралар қабылдауда. Барлық деңгейдегі жолдарда жол ережелерін сақтамайтын жүргізушілерді ұстап, оларға ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Орал қаласында жол қозғалысының қарапайым ережелерін сақтамау салдарынан кезекті жол көлік оқиғасы орын алды. 5 шілдеде сағат 11:30 шамасында Жәңгірхан көшесі мен Динамо спорт базасына қарама-қарсы Лада Калина автокөлігінің жүргізушісі 1983 жылы туған Лада Ларгус маркалы автокөліктің алдынан ара қашықтығы сақтау ережесін бұзды. Нәтижесінде ол көліктің алдына тоқтаған кезде соқтығысуға жол берді. Апаттан зардап шеккендер жоқ. Жол көлік оқиғасының фактісі бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 610 бабы 1 бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Батыс Қазақстан облысы аумағында рөлде ұйықтау республикалық акциясы басталды. Сала қызметкерлері 1 шілдеден бастап тас жолдардағы қауіпсіздікті сақтау мақсатында жүргізушілер арасында профилактикалық шаралар жүргізуде. Облыста жол апатының саны күрт өсті, әсіресе тас жолдарда көптеп тіркеледі. Оған себеп жол қозғалысы ережелерін сақтамау, көлікті мас күйде тізгіндеу, жылдамдықты шамадан тыс асыру, одан қалса жол үстінде қалғитындар бар. Патрульдік полиция қызметкерлері рөлде ұйықтау республикалық акциясы аясында барлық жүргізушілердің назарын қауіпсіздік шараларына аудартуды көздеп отыр. Аталған іс-шара әрбір көлік жүргізушісінің жол қозғалыс ережесін мүлтіксіз сақтау бойынша үгіт-насихат алдын алу бағытында жүргізіледі. Құрметті жол қозғалысының қатысушылары, Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті патрульдік полиция батальоны қауіпсіз жол қозғалысын қамтамасыз ету мақсатында жолға шықпас бұрын көлікті ақауларды мұқият тексеру, жолда ұқыптығы жол ережесін бұзу қажеттігі туралы ескертеді. Кезекті профилактикалық іс-шара қалалық бейіт маңындағы тас жолда өтті. Тәртіп сақшылары жол қозғалысы ережелерін сақтаумен қатар көлік құралдарын басқарудың маңыздылығын ескертті. Жүргізушіге бір қадам шалыс басуға болмайды, жол қателікті кешірмейді. Жол жүрпатын, жапай қарай. Осындай акциялар болғаны қуаныштым. Рахмет осы акция болғаны. Жолда абай болайық. Жол ережесі жиі бұзасыз. Рөлде ұйықтау республикалық акциясы 31 шілдеге дейін жалғасады. Патрульдік полиция батальонының мамандары темір тұлпар иелерін тас жол бойында қауіпсіздікті сақтауға шақырады. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Астана күніне орай Ақтөбеде алғаш рет плоггинг өткізіледі. Қала тұрғындары жүгіріп қоқыстарды тазартты. Жасыл ел және Атамекен студенттік жасақтарының белсенді жастары шараны денсаулыққа пайдасы бар ерекше форматта өткізуді ұсынды. Акцияға қатысушыларға арнамыздың түсірілім тобы да қосылды. Плоггинг бүкіл әлемде танымал бола бастаған жаңа фитнес тренд. Ол жүгіру мен қалдықтарды жинауды біріктіреді. Марафонға қатысушылар бір-бірімен жарыса қоқыс жинады. Мерекеге орай бұл шара романтикалық жерде Махаббат тауында өтті. Таудың шынында шаңырақты бесік ескерткіші орнатылған. Баспалдақтың әрбіріне 300-дің рулық белгілері қашалып бейнеленген. Кешеннің киелі маңызына қарамастан оның аумағы жыл бойы қоқысқа көміліп жатады. 2 жыл бұрын мұнда аллея ашылғанымен демалыс орны үйіндіге айналған. Плоггинг денсаулықты бақылауда ұстаумен қатар табиғатпен байланыс орната алады. Себебі жарысқа қатысушылар жүгіру кезінде жерден тұрмыстық қалдықты алып, оны тиісті орнына жеткізеді. Осылайша табиғатты тазалап, денсаулықты нығайтады. Бәйгеге 120 қатысушы қатысты. Олар командаларға бөлініп тазалыққа кірісті. Қатысушылардың басты міндеті 1 сағат ішінде қашықтықтың белгілі бір бөлігіндегі қоқыстарды жинау. Белсенділер мұндай марафон адамның ой өрісін өзгеріске ұшыратады дейді. Тазаруына және де жасыл ел жасақтарының жұмысын айқын көрсетеді.
қоқыс өте көп, әрине қоқыс жатпайтын жер болмайды. Біздің міндетіміз қаламызды таза ұстау, және де кір болмауын қадағалау. Блоккинг бұл жай ғана қоқыс жинау емес, қоғамның назарын экологиялық мәселелерге аудару мүмкіндігі. Осындай жарыстардан кейін халық айналасын тазалығына зер салады деп ойлаймыз, дейді ұйымдастырушылар. Қала тұрғындары қаланың жастарына айтқым келеді, мына жерде өздеріңіз демалатын жақсы жастар, махаббаттар әлиесін таза ұстауға, өйткені осындай сіздер сияқты жастардың еңбегін бағалап, күл қоқысты шашпай, осындай керемет жерімізді, әсем қаламызды таза ұстауға шақырамыз. Енді бүгін бұл жерде қатысушыларды атап өтсем, жасыл елдің белсенді сарбаздары бар, және де қаламыздың белсенді жастар бар, және жас депутаттар бұйырса осы шарамызға қатысатын бар. Мәре сызығында қатысушылар жарыстың қорытындысын шығарды. Жиналған барлық қоқыс, яғни 300 қаптан астам тұрмыстық қалдық қалалық қоқыс полигонына жіберілді. Марафон жеңімпаздары дипломдар мен медальдармен марапатталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай марафондар дәстүрге айналады. Сондықтан жігіттер челлендж жариялап, эстафетаны Ақтөбе іргесіндегі Орал қаласына беруді жоспарлап отыр. Қаламқас Бисенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Гравров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Орал қаласының тұңғыш президент алаңында тұрғындарға қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне қарасты ұйымдардың өнерпаздары әннен шашу шашты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай кештер аталмыш алаңда үнемі өткізіледі, себебі тұрғындар жұмыстан тыс демалыс уақытында отбасы мүшелерімен жиі аяқ басатын орындарда мәдени шаралардың өтіп тұруы көңілге қуаныш сыйлайды. Сол себепті мерекелік демалыс уақыттарында дәстүрге айналған концерттік бағдарламалар жоспары бекітілген. Тек қана осы кешкі уақыт, жұмыстан кейінгі уақыт, ертеңгі келе жатырған мерекелерге байланысты халықтың бір бос уақытына ұйымдастыру бағытында осы жерде семьялармен, жанұялармен, балалармен демалып жүрген қала тұрғындары мен қала қонақтарына бір әдемі тамаша ән көңіл сыйлау бағытында ұйымдастырылып жатыр. Мечта техникалар дүкенде тұрғындар үшін жағымды жаңалық. Шілде айының соңына дейін сауда жасап бірнешесе жеңілдік алып қана қоймай, 20%-ға дейін кэшбэк жинауға мүмкіндік туды. Қазір дүкендер желісіне биылғы жылдың ең үздік тауарлары келген. Соңғы үлгідегі ұялы телефон, аси жиһазы мен тұрмыстық техникалардың жүздеген түрін таба аласыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, керемет жаңалық. Тек шілденің 31-іне дейін Мечта дүкендер желісінде 20%-ға дейінгі кэшбэк. Сіз бұл бонустарды келесі сауда жасау кезінде тауар құнының 99%-ын төлеп қолдана аласыз. Ал бұдан да тиімді болу үшін Каспи банк арқылы 12 айға дейін ешқандай артық төлемсіз бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Тиімді саудалар үшін Мечтаға асығыңыздар. Келіңіздер, біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Бұдан бөлек Мечтада кез келген тауарды 12 айға бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Екінші деңгейлі банктердің барлығы жұмыс жасайды. Бұған қосымша, алдағы демалыс күндерінде өзіңізге тосынсый жасауға зор мүмкіндік туып тұр. Жазғы демалыста саяхатқа аттанасыз ба? Мұнда демалысыңыздан естелік суреттер түсіретін фотоаппараттың сан түрі бар. Үйге қажет жоғары сапалы техника. Жаңа үй сатып алдыңыз ба? Аси техникасының ондаған түрінде таба аласыз. Бір сөзбен айтқанда, Мечта сіздің арманыңызды орындайды. Алтын үзік кооперативінің ұраны 50% төлем жасап, арманыңыздағы көлік пен жаңа пәтерге ие болыңыз. Бұл бағдарламамен қазірдің өзінде 8 адам жеке баспана мен автокөлікті иемденген. Илмира Жоламанова осы алтын үзік кооперативіне жүгінгендердің бірі. Оның айтуынша, ол банк арқылы ипотекаға тұрғын үй ала алмаған. Алайда ол үмітін үзбегендіктен осы бағдарлама арқылы оңтүстік астанамыз Алматы қаласынан 2 бөлмелі пәтерге ие болды. Өте қуаныштымын, себебі өткен жылы сол Алматы қаласына пәтер алмақшы болып барып, банк арқылы құжаттарымды өткізе алмай қиналып қайтып келген болатынмын. Енді сол мүмкіндікке осы кооператив үзік, алтын үзік кооперативі арқылы қол жеткізіп, осылай екі бөлмелі үй алғаныма өте қуаныштымын. Өте қолайлы мүмкіндіктері. Өткені жағы үйдің ең бірінші бастапқы 50% жарнасын жинақтап, 3 ай мерзім күтіп, содан кейін осы үйдің кілтін бүгін алғалы тұрмын. Бұл кооператив арқылы баспана алып жатқандармен қатар жеке кәсіппен айналысып, оқу орталығын ашу үшін жүгінгендер де баршылық. Бізге келген жеке тұлғалардың шекарасынан өтпейміз, дейді. Яғни несиелік кірістік шығындарын айқындауды талап етпейтін көрінеді. 18 жасқа жеткен әрбір қазақстандыққа өз пәтерінің кілтін алуға көмектесеміз, дейді Алиса Қажымұратова. Біздің кооперативта
жақтан пәтер алуға болады, машина алуға болады, және бизнеске ақшалай алуға болады. Ол үшін жаңағы залық қою керек болады, және 50% өзі, әр адам өзі жинақтау керек. Қалған 50%-на біз пайыз беруге көмектесеміз. Армандарыңыздың алтын көпірі алтын үзік сіздерді күтеді. Орал қаласы Адал 1, 2-ші қабат 19-ші кабинет мекен жайы бойынша келіп жолы қаласыздар. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2.